саламатсыздарма. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы локальды тұрақтарды құру және қолдану технологиялары. Жоспар бойынша қаралатын мәселе. Локальды тұрақтарды құру мақсатында активті және пассивті құралдарды таңдау. Серверге, жұмыс станциясына және торапқа жалпы қойылатын талаптар. Желілік технологиялар және олардың сипаттамалары 15, 5, 7, К, F стандарттары. Қазіргі кезде беріліс жылдамдығы 10 мегабит секунд шамасына дейін жететін салыстырмалы түрде аса көлемді емес компьютерлік желілердің ішінен Ethernet желісі өте кең таралған. Бұл желілер әртүрлі мекемелік, жұмыстық, бекеттерді жергілікті желіге қосу үшін арналған. Желі құнының төмендігінен орнату және пайдаланудың қарапайымдылығымен сипатталады. Берілген желі түрлі бағдарламалық және аппараттық құралдардың айтарлықтай ауқымды түрлері әрекет етеді. Ethernet желісін пайдалану барысындағы нәтижелі іс тәжірибелер аталмыш желіні баршаға ортақ берілісті бақылайтын және қақтығыстарды айқындайтын магистралдық желілер үшін арналған IEEE 802.3 стандартын әзірлеуге негіз етіп алуға мүмкіндік береді. Бұл стандарты арқылы физикалық орта ретінде коаксиалды кабельдің екі түрі, өткізгіштің шыбы және оптоталшықты кабельдерді анықтады. Сәйкесінше берілісті ортаның төрт түрлі спецификациясын ажыратады. Мұндағы 10 байс 5, 10 байс 2, 10 байс Т және F. Ең алғашқы болып орталық мыс өткізгіштің диаметрі 2,17 мм жуан коаксиалды кабельді пайдалану қажеттігін анықтайтын 10 байс 5 спецификациясы пайда болды. Қазіргі кезде бірнеше сегменттерді жұлдыз тәріздес құрылым түрінде біріктіруге мүмкіндік беретін көптеген порттық қайталаушылар пайда болды. Осылайша қайталаушылардың көмегімен жергілікті компьютерлік желінің топологиясы іске асырылды. Бұл кезде 5, 4, 3 деп аталатын ережені сақтау қажет. Осы ережеге сәйкес желінің 5-тен артық емес сегменттерін өзара біріктіруге болады. Бұл үшін 4 қайталаушы қолданылады. Үш сандары 5 сегменттің үшеуіне желінің түйіндері қосыла алатындығын көрсетеді. Желілік құралдардың және ең алдымен адаптерлердің жетілдірілуі жергілікті компьютерлік желілердің беруші ортасы ретінде өткізгіштің бесеулі қосынымен кеңінен қолдануға мүмкіндік береді. Мысалы, Ethernet желісінің шеңберінде және сәйкесінше IEEE 802.3 стандартында беруші орта ретінде 3-ші санаттағы өткізгіштердің есеулі қосымын және ұзындығы 100 метрге дейінгі кабельдерді қолдануды анықтайтын 15-ті спецификасын жасап шығарылды. Желінің негізгі құрылымдық элементі болып жұмысшы станциялар, радиалдық түрде қосылатын концентратор болып табылады. Бірнеше концентраторларды қолдана отырып, біршама күрделі конфигурациялы желіні жасауға болады. Өткізгіштердің бесеулі қосымын концентратормен және желілік адаптермен қосу үшін стандарттық RG45 телефондық ажыратқыштар қолданылады.
өзінің құрылымымен мемлекеттік сипаттамалар бойынша станцияның адаптері коаксиалдық кабельге арналған адаптерлермен үйлесімді. Осыған байланысты қазіргі кезде бірігейлендіру мақсатында көбінесе DV15, VNK және RG45 ажыратқыштарымен жабдықталған Ethernet 10/52K әмбебап желілік адаптерлері шығарылады. Кабель барлық станцияларға арналған моноарна ретінде қолданылады. Кабельдің сегментінің барынша көп ұзындығы 500 метр және ұштарында кабель бойымен таралатын сигналдарды шығаратын және кері қайтарылған сигналдардың туындауына кедергі жасайтын кедергісі 50 Ом келісуші терминаторлар болуы тиіс. Терминаторлар болмаған жағдайда кабельде тұрып қалған толқындар пайда болады. Сондықтан бір түйіндер қуатты сигналдарды алады, ал басқалары қабылдауы мүмкін болмайтындай әлсіз сигналдарды алады. Станция кабельге қабылдаушы берушінің трансивердің көмегімен қосылуы тиіс. Трансивер тікелей кабельге орнатылады да және компьютердің желілік адаптермен қоректенеді. Қазіргі кезде өте кең таралған архитектуралар, яғни технологиялар. Бұлар Ethernet, яғни ағылшын тіліне аударғанда эфир деген мағынаны білдіреді, кең тарататын жүйе. Бұл жүйенің барлық станциялары топологиялық сызықтың жіберу жылдамдығы 10 немесе 100 мегабит секунд. Токендрейник, алдағы өтеміз тағы да токендрейник. Бұл токендрейник желісі мағынасы жөнінен эстафеталық шығыршық жүйе, маркер жіберу жүйесі деп қабылданған. Шығыршық жүйедегі мәліметтер жіберу принципі бір-бірімен байланысқан тораптардан әрбір тораптың қысқа қайталанбайтын ерекше биттері маркердің жүйелерін қосады. Маркердің келуі хабарды сол тораптан келесі торапқа жіберуді көрсетеді. Мәліметтерді жіберу жылдамдығы 4 немесе 16 мегабит секунд. Келесі ОрбNet. Бұл ресурстарды біріктірген компьютерлік жүйе. Физикалық топология ағашы мәліметтерді жөнелту жылдамдығы 2,5 мегабит секундқа тең. Келесі жүйеміз бұл FTTI. Бұл біздерде мәліметтерді көп талшықты байланыс жүйелеріне жоғары жылдамдықпен жіберудің жүйелік архитектурасы болып табылады. Келесі кең таралған архитектура бұл ATM. Болашағы мол, әзірге ең қымбат архитектура болып табылады. Жіберу жылдамдығы 2,5 гигабит секундқа дейін болады. Енді осы айтып отырған негізгі жоғарыда айтқан стандарттардың жетістіктері және олардың кемшіліктері бар. 10/5 стандартының жетістіктеріне кабельдің сыртқы әсерлерден жақсы қорғалғандығы жатады. Түйіндердің арасындағы салыстырмалы үлкен қашықтық. Нағыз осы жетістігі болып табылады. 10/5 негізгі кемшілігі болып, кабельдің бағасының жоғары болуы, оның қаттылығының салдарынан оны салудың қиындығы, кабельді бітеу үшін арнайы аспаптың қажеттілігі, кабель зақымданған кезде немесе нашар
қосылыс болған кезде барлық желінің жұмысының тоқтауы, кабелді орнатудың барлық мүмкін жерлеріне кабелді жеткізуді алдын ала қарастыру қажеттігі жатады. Жалпы Ethernet желісі жұлдыз және шина топологиялары бойынша құрылады. Пайдалануына қарай, пайдалану кабельдің түрлеріне қарай Ethernet архитектурасы төмендегідей болып бөлінеді. 10, 5, 5, 2, Т болып бөлінеді. Мұндағы Ethernet 10, 5, 5 стандарты бұл RG8, RG11 коаксиалды кабельдері қолданылады. Сондықтан оны жуан желі деп атайды, себебі оның қалыңдығы 1 сантиметрден жоғары. Мұндағы 10 ең жоғарыға өткізу қабілеттілігін көрсетеді, яғни 10 мегабит секунд, ал 5 деп отырғанымыз сегменттің ең үлкен ұзындығын көрсетеді, яғни 500 метрге тең. Желі жуан болғаннан соң онда шина топологиясы қолданылады. Енді келесі 2, 15, 2, мұнда жіңішке коаксиалды кабель қолданылады. Диаметрі 0,5 сантиметрге тең. Бұл желі 15-5-ке қарағанда арзан, әрі кабельдері иілгіш болады. 2 бұндағы сегменттің максимум ұзындығын көрсетеді, ол 180 метрге тең. Және 15-5 сияқты бұл желіде шина топологиясы негізінде тұрғызылады. Екі жағынан терминатор орналастырылады. Жіңішке кабель негізінде орналастырған желі құны арзан, әрі орнату жұмысы жеңіл. Витая пары кабель түрінде қарағанда коаксиалды кабельдер арзан. Енді төмен жоғарыда келтірілгендей 15 Т деп айтып кеттік, ал Т бұнда скрученный, яғни бұрандалған деген мағынаны білдіреді. Бұл желі көбінесе жергілікті желілерде қолданылады. Кабель түрінде витая пары қолданылады. Осы витая пары көбінесе телефон линияларында жүргізгенде пайдаланады екен. Трансивер келесі қызметтерді орындайтын желілік адаптердің бір бөлігі. Деректерді кабельдеру және қабылдау, кабельдегі коллизияларды анықтау, кабельдің және адаптердің қалған бөліктерінің арасындағы электрлік шешілуі, адаптердің дұрыс емес жұмысынан кабельді қорғау, яғни 15-5 стандарты желіде арнайы құрылғының қайталаушының қолданылуы мүмкіндігін қамтиды. Сіздер мына көріп отырған таблицадан, яғни кестеден желілік технологиялардың түрлері және оларға сипаттамалар кең түрде берілген. Негізгі олардың биттік жылдамдығы, қандай топологияны пайдаланатындығы, қандай кабельдің түрлерін пайдаланатындығы, желінің максималды ұзындығы, желі түйіндерінің арасындағы максималды ұзындығы, түйіндердің максималды саны, тоқтап қалудан кейінгі қалпына келуі осы кестеде анықталған. Ары қарай лекцияның соңғы жағында негізгі бақылау сұрақтары келтірілген тақырып бойынша. Бірінші, Ethernet дегенімізде 15-5-тің негізгі параметрлер қандай? 15-тың негізгі параметрлері қандай? Және Ethernet оптоталшығы дегеніміз не? Және осы дәрістің соңында қолданылған әдебиеттер келтірілген.
дейін қойып тыңдағандарыңызға көп рахмет. Сау саламатта болыңыздар.